Бүгін Сыр өңірінің халқы да ашаршылық пен саяси қуғын-сүргін құрбандарының рухына тағзым етіп, мемориалдық ескерткішке гүл қойды. Ал Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде нәубет жылдары шежіресі Қазақстандағы саяси қуғын-сүргін атты облыстық ғылыми-танымдық конференция өтті. Сюжеттен көрейік. Галина Қасым қызының атасы өз заманында бай дәулетті елге қамқор сыйлы кісі болған. Алайда нәубетті жылдары бар жиған билік тартып алып, өзін Қарағандыдағы еңбекпен түзету лагеріне қамаған. Ол кісі жаңаға өзі тек байлығын өзі ғана ұстамай, мына отырған елін бәрін тамақтандырып, сөйтіп отырған, қамқорлық жасап отырған, өзі діндар адам болған, мына мешіттерге жаңаға көмек берген. Ескерткіш жанына жиылған сыр жұрты ұлт үшін басын бәйгеге тіккен боздақтарды бір минут үнсіздікпен еске алды. Ал ғылыми-танымдық конференцияда мемлекет басшысының жарлығына сәйкес қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау шаралары жүйелі жалғасын тауып жатқаны айтылды. Патриоттық сезімнің де осы үлкен бір белгісі. Біздің тарихымыздағы осындай ақтаңдақтарды біздің жастарымыз, жас ұрпақ білсекенеміз. Сондықтан да бұл нәубеттің, бұл зұлматтың екінші рет қайталамайтындай біздің тарихымызда сондай жағдайларды жасасақ деген пікіріміз бар. Қасіретті жылдары жалған жаламен 100 мыңнан аса ұлтымыздың бас көтерер азаматы сотталып, 25 мыңға жуық асыл тұлғаларымыз репрессияға ұшырады. Құрбан болғандар арасында сыр топырағының перзенттері де болды. Келелі бас қосуға қатысушы ғалымдар ел азаматтығы мен тәуелсіздігі үшін күрескендердің ерлігін мәңгі есте қалдыруға байланысты тың ойларын ортаға салып, ұсынымдар берілді. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, қорытынды жаңалықтар. Қызылорда.